Айка фильмі Берлин төрінде көрсетілді. Хакеше Хөфе кинотеатры көрерменге лық толы. Көрсетілімге келгендердің көбі беделді халықаралық фестивальдерде үздік бағаға ие болған туындыны көру үшін Германияның әр аймағынан арнайы келген. Премьераға Кан фестивалінің үздік әйел ролі сыйлығының иегері Самал Исламова да қатысты. Напақа табу үшін бөтен қалаға келген Айка есімді қырғыз қызының көрген қиындықтары көрерменді бейжай қалдырмай қоймады. Фильмді түсіру жұмыстары туралы Самалдың өзі айтып берді. 6 жылға созылған түсірілім барысында бас актриса шаш үлгісін өзгертпеген, әрі диета ұстануға тура келген. Айка фильмі Берлиннен өзге Лейпциг, Потсдам, Дрезден және Майнц қалаларында көрсетіледі. Это, конечно, часть жизни, как бы, которую 6 лет, которую мы снимали. Это столько сил. 6 жыл дегеніміз өмірдің бір бөлігі. Фильмді түсіруге өте көп күшім салды. Бас кейіпкердің әр қимылы, әр сөзі тегін емес. Әрине, бұл менің өмірімдегі өте маңызды рөл. Мен бұл жерде көрерменге ананың баласына деген махаббатына еш нәрсе жетпейтінін жеткізгім келді. Меніңше, бұл жалпы өмірдің басты тақырыбы. Сондықтан әр көрерменнің жүрегіне жол табатынына сенімдімін, өйткені әр адамның анасы бар. Конечно же, зритель и каждому человеку она дойдет, потому что у каждого есть мама. Ал елордада Сан-Франциско киноакадемиясын бітірген қазақстандық режиссер Марат Ешан өз туындыларын таныстырды. Фильмнің бірі Парижге кетем бір күні деп аталады. Әлеуметтік желі тақырыбын қозғайтын туынды Франция астанасында өмір сүргісі келетін қыздың күйбең тіршілігін баяндайды. Сонымен бірге болашақ бағдарламасының түлегі жас жазушы Лирса Хонстың тиын әңгімесінің желісімен түсірген фильмді жарыққа шығарды. Бұл картинаны Қазақ фильм қаржыландырған. Тиында да ол бала тағдыры, жалпы баланың тағдырына алаңдау, өзіңнің амбицияң, өзіңнің бір мақсаттарың үшін баланың тағдырын құрбандыққа қимау деген секілді нәрселер көрермендерге бір ой салатын шығар деп ойлаймын. Фильм адамды ойландыру керек. Адам ойланып, өзінше бір шешімге келу керек. Ал ол ой әркімде әртүрлі туады, әркім әртүрлі шешімге келеді. Бастысы, сіздің фильміңіз жамандыққа шақырмаса болды. Ол жерде бір ізгіліктің дәні болса деген ойым бар.